Bu blokta biz kaupti öndürüstük faktorlar men täwekelderdi basqaru äldislerini tüsünü turalı aytatın bolamız. Каспи Кубыр консорциумындагы күндөлүктү еңбек кызметi барысында бизде каупту жана зыянды өндүрүштүк факторлор коршоп алат. Олар белгилүү бир жагдайларда кызметкерлерге, мүлүккө коршоган ортага, компаниянын беделине терс асир этүү тәвекелдерин әкелүү мүмкүн. Тәвекел дегенimiz не? Бул каупту фактордун асир этүү ыктымалдыгы менен салдары ауырлыгынын үйлөсүмү. Тәвекел үч бөлүктөн турат. Кауп, окуя жана салдары. Карапайым мисал келтирейин. Банан кабыгынан тайып кетүү каупу. Жаяу жүргүнчүлөр аймагындагы тротуарда жаткан кабык булт кауп. Өзүңүз түшүнөтүндөй тайып кетүү ыктымалдыгы аса ыктымал. Ягъни жаракат алуу каупу өтө жогору. Адам кабыкта тайып кетти. Бул окуя Оның салдары сынған аяқ. Бұл ретте ол аяғын сындырмай жай майыстырып алуы мүмкін, яғни салдар әр түрлі болуы мүмкін. Тәуекел деңгейі банан қабығымен жасалған тәжірибе барысында түсінгеніміздей, бұл салдарға көбейтілген ықтималдық. Тәуекелді бағалау матрицасының көмегімен сіз ықтималдық пен Ықтимал салдарды көре аласыздар. Ықтималдылықты бағалау кезінде қауіпсіздікті бақылау шараларын ескеру қажет. Тәуекелдің үш деңгейі бар. Жоғары, орташа және төмен. Мысалы, егер тәжірибесіз қызметкер жалғыз өзі, жанғыш материалдар бар қойманың жанында дәнекерлеу жұмыстарын жүргізсе, онда қауіп деңгейі жоғары болады. Біздің жұмыс аймағымыз біз үшін соншалықты таныш және әдетке айнала бастайды. Сондықтан біз кейбір қауіпті факторларды елемей кетуіміз ықтимал. Бейнелеп айтатын болсақ, көзіміз қарауытып, назарымыз нашарлайды. Қауіпті өндірістік факторларды анықтауда бізге не әсер етеді? Білімнің тәжірибенің жетіспеуі, уақыт, асығыстық, субординация, Мінез, араласудан қорқу, ықтимал қауіптер туралы уақытылы хабардар етпеу, тәрбие және тағы басқа. Бұл факторларды есте сақтау және оларға назар аудару өте маңызды. Энергия дөңгелегі қауіпті факторларды анықтаудағы сіздің көмекшіңіз. Бұл сонда не? Қауіпті факторды анықтауға шоғырлануға көмектесетін көрнекі құрал. Энергия көздерін сәйкестендіру негізінде қауіпті факторды танып білуге көмектесетін құрал. Күнделікті әрекеттер мен тапсырмаларды қауіпсіз және сенімді түрде орындауға көмектесетін қарапайым әдіс. Сіз жұмысты жоспарлап, оның барлық кезеңдерін қалай орындау керектігін білесіз. Бірақ сіз кездесетін барлық тәуекелдерді қалай анықтауға болады? Ол үшін энергия дөңгелегі қажет. Біріншіден, сіз жұмысты орындау барысында кездестіретін энергияны таңдайсыз. Энергия қауіпті факторларды таңдауға және сізде кездесетін қауіптерден бағалауға көмектеседі. Мысалы, сіз кранда қолдана отырып, жүкті көтеруді жоспарлап отырсыз. Энергия дөңгелегі көрнекі құралын қолдана отырып, энергияны таңдаймыз. Ауырлық күші, қозғалыс. Қауіпті факторларды таңдаймыз. Ауырлық күшімен құлау ұқсатылады. Біздің жағдайда жүктің құлауы, ал жылжумен жүктің қозғалысы ұқсатылады. Демек, жарақат алудың негізгі қауіптері бар. Жүктің құлауы мен қозғалысының салдарынан жабдықтың Зақымдалу қаупі. Олардың әсерін азайту үшін қандай іс-шараларды орындау керектігін бірден есімізге түсіреміз. Жүк қармау құралғыларының жарамды жай күйін растау, күйін және оларды жүк көтергіштігін тексеру, кранның жарамды техникалық жай күйін растау, жұмыс жасау орнын қоршау және қызметкерлердің біліктілігін де естен шығармаған дұрыс. Барлығы қарапайым және ең бастысы анық.
Қауіпті факторларды тану ғана емес, түсіну де өте маңызды. Ол үшін жағдайды қалай шешуге болатын және тәуекел дәрежесін төмендетуге көмектесетін арнайы кесте бар. Сызба өте қарапайым, сіз өзіңіз үшін қауіпті факторды көріп тұрғаныңызды анықтап аласыз. Сіз оны түсінесіз бе? Түсінікті болса, сіз осы факторды қабылдайсыз ба? Егер сіз қауіп-қатерге жол бермейтін болсаңыз, ол төмендейді. Осы сызбаның сұрақтарына жауап беру барысында өте мұқият және дұрыс жауап беру қажет. Және ең бастысы, егер сіз орындалатын жұмыстардың қандай да бір аспектілерін түсінбесеңіз, өзіңіздің тәжірибесі көбірек әріптесіңізге сұрақ қоюдан тартынбаңыз. Бұл тәуекелдердің алдын алуға және үнемі біліктілігін арттыруға көмектеседі. Дулыға, сен тәжірибеңмен бөлісуге үнемі дайынсың ғой. Рахмет. Есіңізде болсын. Тәуекелдерді қабылдамай, оларды барынша азайта отырып, сіз бірінші кезекте өзіңізге көмектесесіз. Өздеріңіз көріп отырғандай, қымбатты достар, егер тіпті қауіп-қатерді болдырмау мүмкін болмаса да, оны барынша азайтуға болады. Өзіңізді және айналаңыздағыларды қорғау үшін тәуекелдерді анықтау және алдын алу құралдарын пайдаланыңыз. Жұмыста және жұмыстан тыс уақытта қолданылатын қауіпсіздік ережелерін қолданыңыз. Сәттілік және қайтадан кездескенше.